Майқы би Төбейұлы. Түркі дүниесіндегі билер институтының басында тұрған тұлға. Ол Шыңғысты хан көтеруге қатысқан 12 бидің бірі болған. Кей деректерде оның есімі Байқы, Байқу деп аталады. Парсы тарихшысы Рашид ад-Диннің Жәмиғи ат-Тауарих еңбегі мен Моңғолдың алтын топшы жылнамасында Майқы бидің Шыңғыс ханның бас биі болғаны, Жошы хан әскерінің оң қанатын басқарғаны айтылады. Түгел сөздің түбі бір, түп атасы Майқы би әділ билігімен, тапқырлығымен, шешендігімен ханға да, қарашаға да жаққан. Ел арасында ол айтты деген нақыл сөз өсиет өнеге көп. Майқы би сөз зергері ғана емес, қазақ даласындағы құқықтық нормалардың негізін салушы. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, жеті жарғы заңдар жинағының барлығы Шыңғыс ханның Майқы бастаған билер жасаған Ясы заңына негізделген. Майқы би түрік халықтарына ортақ тұлға. Оны татар, башқұрт, қарақалпақ, өзбектер де өз бабасы санайды. Майқы би ұзақ ғұмыр сүріп 120 жасында қайтыс болған деседі.